Bir кездері Алматының кептелісіне күле қарайтын арқа тұрғындары қазір өздері сағаттап тар көшеде қамалып тұрады. Бұл мәселені толық шешпесе де жұрттың ары-бері қатынауына LRT сеп болуы керек еді. Еді дейтініміз, еліміздегі атышулы жемқорлықсы қайсы десе, бірден Астана метрополитені еске түсері анық. Сонау 2005-2006 жылдары елорданың бетбейнесін өзгелерден ерекшелейтін ерекше жобалардың бірі ретінде Астана LRT ұсынылғаны мәлім. Бірінші президенттің тапсырмасымен оның техникалық-экономикалық негіздемесін сол кездегі шаһар әкімі Өмірзақ Шөкеев таныстырған еді. Міне, содан бері санап отырсақ, 7 әкім ауысыпты. Жетеуіне де жеңіл рельс сәтті жоба болмады. 2018 жылы шаһар басшысы болған Бақыт Сұлтанов жоба 2020 жылы аяқталады деп айтып қалғаны есімізде. Айтты да, бір жылда отырмай кете барды. Жерісті метроны түбі аяқтаймыз шегінерге жол жоқ деген Алтай Көлгіновте ЛРТ-нің шаруасын реттеймін деп жүріп, қызметтен кетті. Ендігі жүк Жеңіс Қасымбекке түсті. Осы уақытқа дейін ЛРТ саламыз деп қанша ақша желге шыққанын қазір ешкім санамайтын да болған. Жобаға жауапты City Transportation Systems компаниясының мәліметінше жұмысты аяқтауға әлі 1 миллиард $888 миллион қажет. Бұл қаржы жөндеу күтіп ұстауға жұмсала және 19 пойыз сатып алуды да көздеп отыр. Не нәрсе салыстырғанда белгілі болады ғой. Біз жер үсті метро саламыз деп дауырғып жүргенде Дубайда 6 жылда әлемдегі ең биік ғимарат Бурдж Халифаны 1,5 миллиард $ жұмсап салып тастады. 828 метрлі ғимарат біздің құрылыстан арзан шыққанына қайран қаласың. Соңғы 15 жылда әлем елдері 80-нен астам жеңіл рельсті көлік желісін іске қосқан. Астана LRT жобасының басталғанына 18 жыл толыпты. Шет мемлекеттермен салыстырғанда Қазақстандағы жобаға әлдеқайда көп қаржы жұмсалған. Интернеттегі ашық дерек көздерге сүйенсек, Стамбул мен Барселона сияқты мегаполистерде салынған жеңіл рельстің бір шақырымына бүгінгі курспен шамамен 7,2 миллиард теңге кеткен. Ал Астанадағы жобаның бір шақырымы 38 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Хош, 2 жылдан соң LRT-нің құрылысының басталғанына 20 жыл толады екен. 2017-де Экспо көрмесінде қонақ күтіп алуы тиіс метромыз енді қашан іске қосылады? Саян Ишан, сенің қозғалған жобаны тағы бір көріп келді. Жүрісі жеңіл жол ауыр жоба. LRT құрылысы неше рет тоқтап, қанша рет жанданғанын астаналықтар санаудан да жаңылды. Жобаның жолы ашылар деп ырымдап құрбан да шалынды. LRT қайта салына бастағаны сол еді, аспалы жолдың қисайған тірегін көрдік. Көз көрген көрініс көңілге күдік ұялатты. Алып құрылыс астаналықтарға қаншалықты қауіпсіз. Бұл жерде мердігер компания өздері анықтап, яғни бұл 2017 жылы салынған балка екен, шамалы қисайған. Енді құрылыс болғасын мүмкін бір қателер кеткен шығар. Енді қауіпсіздік жағынан әзірге ешқандай қиындық туындаған жоқ, туындамайды деп ойлаймыз. Осылайша қазақстандықтардың қауіпсіздігі қытайлық компанияның қолына тапсырылды. Кейбір деректерде 2015 жылы ашылған бұл компанияның беделі бізге дейін де бүлінген. Бірақ бізде маман жоқ. Мәжбүрміз дейді мердігер компанияның өкілі. Компаниямыз Қытайда ұзындығы 16 мың шақырымға жететін 300-ден аса теміржол магистралін салған. Үлкен тәжірибесі болғандықтан негізгі жұмыс күші сол жақтан тартылды. Қазір құрылыс басында жүрген 700-ден аса маман Қытайдан келген. Жыл соңына дейін тағы 1000 маманды шақырамыз деген жоспар бар. Еңбек күшін айтпағанда есе кетіп жатқан жайымыз бұл ғана емес, дейді экономист Бауыржан Ысқақ. Жобаға керек шикізат та қырасып келіп жатыр. Қытайдың зауыттарынан шығарылған шикізаттармен қамдамасы отыр, тағы да отып отыр. Қаражаттардың өздерінің де басым бөлігі өздеріне түсіп отырғандықтан міне осындай бір факторлардың барлығы да айналып келген кезде осы жобаны ең басында әзірлеу кезіндегі бір қателіктердің кеткендігі. Сонымен жобаның жұмысы басталды. Құрылысы екі кезеңге бөлінді. Біріншісі 2025 жылы 8 станция іске қосылады. Ал қалған 10-ы 2026 жылы қолданысқа берілмек. Бастапқыда 8 станция арқылы 5 пойыз жүреді. Кейін саны 19-ға жетпек. Бірақ мамандар көп күттірген жоба көлік кептелісін шеше алмайтынын әзірден айтып отыр. Экспо болмаса, онда біз ескі вокзалдан жаңа правительственный центрға дейін тартар еді. Онда пробкадар шешер еді.
25 жылы осы РТ-ні біз жіберсек, ол бағасы, билеттің бағасы биік болады, қалқаз болады. Жай қызыққаннан ЛРТ-ға отырып, бір-екі айдай қыдыру мүмкін. Задача любой транспортной системы. Кез келген көлік жүйесінің басты міндеті халық тығыз шоғырланған аумақта кептеліс мәселесін шешу. Егер оған шамасы жетпесе, түк пайдасы жоқ. Аэропорттан ағылып келетін халық жоқ. Демек, одан пайда көреміз деу бекершілік. Мен экономист ретінде айтайын, өзіңіз ақтайтын жоба емес. Өйткені бұл қалада кем дегенде өзінде бір 5 миллион халық тұрса, онда ол өзіңіз ақтайтын еді. Жобаға қанша бюджет қаржысы жұмсалғанын ешкімнің енді санағысы да жоқ. Белгілісі, биыл 156 миллиард бөлінсе, жыл басынан құрылыс монтаждау жұмыстарына 52,4 миллиард теңге қаржы жұмсалған. Ал келер жылғы шығын 62,2 миллиард теңге. Әдетте республикалық бюджетке көктем мен күзде түзетулер енгізілетін ескерсек, бұл соманың әлі де ұлғая түсетін анық. Қаржының сұрауы бар екенін білу керек. Қайтарым болу керек екен. Сол қайтарымына көңіл бөлу керек. Әйтпесе бұл мемлекеттің қарызы, қазір енді біз тағы да қарыз алып отырмыз. Әр миллиард ол қосымша біздің мектебіміз, әр миллиард ол қосымша біздің емханамыз, әр миллиард көптеген біздің әлеуметтік көмегіміз халқымызға беретін. Уақыт өткен сайын ЛРТ ісі де көмескіленіп барады. Осы материалды әзірлеу барысында біз құзырлы органдарға сұрау салдық, бірақ жауап алмадық. Демек, әзірге айтар ештеңе жоқ. Қаржының шашылғаны белгілі, біраз адамдар ұсталды. Ал енді осыған нақты қаржының сол жымқыруға бет бұрыс жасап, сол жақтан жағы қолын салған азаматтардың біраз сыртта жүр. Кейбіреу талтыңдап осында жағы әлде де жүр. Мінекей соларды біз жауапқа тартуымыз керек. Бізден кеш бастап ерте аяқтаған ала шапанды ағайынды айтпасақ тағы болмайды. Өзбекстанда кейінгі 6 жылда жер үсті метросының жартысынан көбі салынды. Жаңадан 17 станция іске қосылды. Билет бағасы 1400 сом, яғни 60 теңгеге тең. Күніне 22 мың адамды тасымалдайды. Ташкентте көліктер саны 12%-ға азайып, экология мен кептеліс мәселесі шешімін тапқан. Бастысы ол қаланың шеткі елді мекендерін орталықпен байланыстырады. Бұл іске шетелдік емес жергілікті компаниялар тартылған. Проектирован надземный линии метрополитена. Бұл жоба арқылы қала көшелеріне түсетін ауыртпалық азаяды. Шамамен көліктер саны 40-50 мыңға қысқаруға тиіс. Түптеп келгенде шаһарымыздың экологиясы жақсарады. Ауаға тарайтын гидрокарбонат, яғни көмір қышқыл газы 3 тоннаға кемейді. Ең бастысы, адамдар межелі жерге бұрынғыдай 1 сағат емес, 20-25 минутта жетеді. Бұған дейін City Transportation Systems басқарма төрағасы Ғани Тажиев ЛРТ-нің жалпы құны 1 миллиард 880 миллион доллар болатынын мәлімдеген. Бірақ мұның да соңғы сома емес екенін тағы айта кетпеске болмас. Саян Ишан, Әлібек Әлиев, Айбын Құсанбеков, 7 күн.